Ал шахарымыздағы Бадин көшесінің тұрғындары бір жылдан бері өздері тұратын шағын аудандағы коммуналдық мәселелерден арылар емес. Олардың айтуынша, өткен жылы Қарағанды су компаниясы құбырларды жаңартамыз деп жол бойын қазып, асфальтты алып тастаған екен. Бірақ жұмыстары аяқталған соң қазылған жолдарды сол күйі тастап кете барған. Бадина көшесіндегі бұл батпақтың орында бір жыл бұрын асфальт төселген жол жатқан болатын. Қазір әр жерден бір ойылып қалған, көше бойы лаймен суға толып қалған. Құбырларды ауыстырамыз деген компания басшылығы да сол кезде халыққа бұзған жердің бәрін қалыпқа келтіреміз деп уәдесінде берген екен. Бірақ бір жылдан аса уақыт өтсе де тұрғындар жөнделген жол түгіл қазылған жерлердің өзі қалыпқа келтірілмеген дейді. Бір өкініштісі, бір жыл бұрын ғана тұрған тақтайдай жол осы халықтың қаржысына салынған екен. Мы своими силами, жильцы сами себе благоустраивали этот тротуар. Біз бұл көшедегі тротуар мен жолдарды өз қаражатымызға салған еді. Қарағанды су келді да құбыр ауыстырамыз деп жолды қазып тастады. Бастапқыда олар көше тұрғындарына жұмыстар аяқталған соң бәрін қалыпқа келтіреміз деген. Бір жыл болды, өзгеріс жоқ. Қар еріген соң балалардың мектепке қатынауы тіпті қиындап кетті. Мы падаем, проваливаемся. Здесь просто... Насчет мусорки сказать. Бадин көшесінде тұратын халық осы жол бұзылғалы бері Прогресс көшесіндегі аулалармен жол қысқартып жүрген. Бірақ аталмыш көшенің тұрғындары ауласын қоршап жолды жапқаннан кейін халық еріксіз су кешіп лай көшемен жүруге мәжбүр болған. Қыста жауған қардан білінбеген жол бойының көктем шыға жағдайы мүлдем ушығып кеткен. Жолға жақын тұратын үйдің бірінші қабатында тұратындар үшін жерге кепкенше маза жоқ енді. Себебі көше бойына қазылған жерлерден арықшалар пайда болып, жиналған судың бәрі жер төреге кетіп отырған. Фундамент полностью вырыли, выпад дом. Күн жылыған бойда қазылған жерлермен су жиналып, үйдің жер төлесіне кіріп жатыр. Нәтижесінде бірінші қабатта тұратындардың қабырғаларын дымқыл тартып, көгеріп жатыр. Тұрғанына өзі жарты ғасыр болған, бұл үй бір күні құлайды. Бар жолдан айырылып, етігімен су кешіп жүрген тұрғындар Қазбек би ауданы мен қадағалаушы органдарға аталған мәселені тез арада шешіп беруін сұрап отыр. Ал бұзылған жерлерге жауапты мекеме анықталып, қалпына келтіргенше шұрық тесік жолдарды тұрғындар өз күштерімен болсын бітеп жатыр. Мы засыпали. Я говорю, я заплатила людям. Люди сделали насыпь, выровняли мне под балконом вот эту землю, чтобы, как говорится, вода не текла. Все. Я говорю, трактор они ремонтировали, там поставили вот это все. И вот этими гусеницами они все разрыли по новой. Аталған мәселе бойынша біз Қарағанды су компаниясына да барған болатынбыз. Жауапты мекеме өкілдері Бадин көшесіне 2016 жылы құбыр ауыстыру жұмыстарының жүргізілгендігін растап отыр. Бірақ жауапты мекеме күзге дейін бұзылған тас жолды толық қалыпқа келтіреміз дейді. Қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің Михайловка цехының бригадасы Бадина көшесі бойынша, яғни атап айтқанда 48-256 үйлер аралығында 3 километр су құбырын ауыстыру бойынша жұмыстар жүргізген болатын. Бадина 176 үй мекенжайы бойынша тұрғындар өз қаражаттарына асфальттау жасағандықтан жұмыс соңында біздің бригада жайластырды, бірақ асфальттау жұмыстарын 2017 жылдың жазғы кезеңінде жүргізетін хабарлаймыз. Бадина көшесіне қазірдің өзінде Қарағанды су компаниясының бригадасы қиыршық тастарды тасып, жол құрылысын бастап кеткен көрінеді. Енді жер кепкеннен кейін асфальтты төсеу жұмыстарына кіріспек. Жанайдар Майкин, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.